Семейде жылдан жылға көпшілік демалып, бос уақытын өткізетін орындар көбейіп келеді. Бұқаралық спортпен шұғылданатын алаңдар да салынып жатыр. Биыл қаладағы 600 ауланың тозығы жеткендерін түгелдей жаңалау жоспарланған. Ол үшін 2 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Өткен жылы аспалы көпір астындағы бос жатқан жер жөнделіп, халық игілігіне берілді. Спорт алаңдары бар, көпшілік серуендеп тынығатын мұндай орын биыл сол жағалауда да ашылды. Дәл қазір қалада қараусыз қалған бірнеше саябақ күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Рухани орталық саналатын шаһарға облыс орталығы атанғалы туристердің келуі де жиілеген. Соңғы бір жылда қаладағы мәдени ошақтарды 57 000-нан астам адам тамашалаған. Мамандар алда ұлылар мекеніне ат басын бұратындар еселеп көбейеді деп болжайды. Жаңадан құрылған облысты кешенді түрде дамыту үшін 1,9 триллион теңге қарастырылған. Уақыт озған сайын көпшіліктің де саяхатшының да мәдениеті арта түскен. Семейліктер мұндай оң өзгерістерге дән риза. Фонтандарды қосасыздар, паркты жасап жатыр. Бақырындап біздің семейіміз жақсы көрікті қалаға айналады деп сенемін. Міне спортивный площадкалар ашылды, ан жерде баскетбол ойнайды. Енді балалар турник не бәрібір. Енді осындай тағы да көбірек ашылса деп ойлаймын, жақсы болшы. Көріп тұрғандай жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Макаева көшесінде жаңағы халық демалатын үлкен аллея бар. Адамдар жүретін жолдар қалпына келтіріліп, сонымен қатар балалар жаңағы баскетбол, волейбол ойнайтын үлкен алаңдар салынуда. Әсіресе мынау жаңағы көпірдің астында демалыс саябағы дейміз ғой, өте жақсы. Балаларға, үлкендерге де, қарт кісілерге де арналған жақсы жақсы демалыс орталықтары бар. Сосын кейін үй арасындағы ойын алаңдар, балаларға арналған ойын алаңдар жақсы артылып жатыр. Облыс болғалы көптеген өзгерістер бар, ризамыз. Көршілес Шығыс Қазақстан облысында да соңғы 3 жылда да туристер саны айтарлықтай артқан. 2020 жылы 233 мың, 2021-де 290 мыңға жетсе, 2022 жылы 342 мың турист келген. Нәтижесінде соңғы 2 жылда туристік саладан түскен пайда 26 миллиард теңгеге жеткен.